Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз тауық етінен ыстық тағам жасаймыз. Бұл тағамның соусына қаймақ пен ірімшік қосылады. Бізге қажет заттар: тауық еті, шампиньон, яғни саңырауқұлақ, 40 грамдай сары май, қатты ірімшік, қуыру үшін зәйтүн майы, 1 пияз, 200 грамм қаймақ, розмарин және ақ желкен қосамыз. Табаға зәйтүн майын қыздырамыз және жуылған және туралған тауығымызды салып қуырамыз. Тауығымызды аударып, екі жағынан сәл қызарғанша 6-7 минуттай қуырамыз. Осы уақыт өткеннен кейін тауығымызды табадан тарелкаға салып ала тұрамыз. Осы тауық қуырылған майға енді пиязымызды саламыз. Сары майды да қосамыз. Пияз осылай қызарып қуырылған кезде туралған шампиньонды саламыз. Шампиньондарды осылай 4-5 минут жақсылап қуырғаннан кейін тауықты үстіне саламыз. Тұз бұрышын осы кезде қоссаңыздар да болады. Қақпағын жауып 6-7 минут тағы да бұқтырамыз. Тұз бұрышын қосып болғаннан кейін 200 грамм қаймақ қосамыз. Менде сливки 35%, және бір 30-40 грамм қатты ірімшікті үккіштен өткізіп қосамыз. Содан кейін қақпағын жауып 10 минут бұқтырамыз. Он минут өткеннен кейін қақпағын ашып,
розмарин жапырақтарын саламыз. Одан кейін қақпағын жаппаймыз. Тағы да 10-15 минут бұқтырамыз. Видео ұнаса, лайк басып, өз ойларыңызды білдіріп, комментарий жазып отырыңыздар. Жасап көріңіздер, өте дәмді тағам. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.